парсының 10-шы ғасырда уәзірі болған Абдулқасым Исмаил деген кісіні жақсы түсінуге болады. Сол көкем қайда қыз сапарласа да, кітапханасын өзімен бірге алып жүрген екен. Кітапхана деген қалың бір кітап емес, қалың 117 мың кітабы нар түйелерге жүк болған. Әрі кітаптар, кешіріңіз, түйелер алфавит бойынша реттелген деседі. Ассалому алейкум ағайым, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Міне, білімге деген адамның құштарлығы осындай болу керек. Ал бізде жұмыс үстеліндегі кітап түгілі төсекке жатқанда оқитын кітап та, тіпті қойынға сап жүретін кітап шада жоқ. Есесіне әжетханадағы ғұмыры санаулы КПСС-тің тарихымен тым достасып кетті. Шымбайыңызға тиіп кетті ме? Онда оқып не қыласыз? Бізді көріңіз. Жанар Елдосқызы деген журналист бар. Ана тіл газетінде, одан әрі Халық сөзі газетінде қызмет еткен мықты журналист деп білетініз. Енді мен әлеуметтік желіде аз болса да саз жазып жүрген белсенді. Көлгірісімен көсемдікті, ақиқатты танумен басқаның ара жігін ажыратып тастап. Көлгірсумен көсемдік бір емес. Айтып қалумен ақиқатты тану бір емес. Әлеуметтік желіде әу демесен, әлеуметтің қабырғасы қисайып қалмайды. Ұлтшыл болсақ, ұлы мұраттар керек. Атақты болғаннан армандарынды жиып тастап, алтын алқалы ана болу ауырлау. Қазаққа ен жаны ашитын әйел кемінде 7 баланы дүниеге әкеп жеткізсін, асырап бақсын. Құдай перзент бермесе, жетім асырап бақсын. Күшті болу үшін бірлік керек. Күшті болу үшін көп болу керек. Тасты жаратын судың күші емес. Тамшының тұрақтылығы, күн шыққанда қараңғылық кететін сияқты жақсылықты тұрақты түрде жасап, елігі жақсылықты насихаттай берсек, жамандықтың өзі ақ жойылады. Ең бастысы, тоқтамау керек дегенде блогер Берік Сұлтан мынадай тамаша ой қозғап отыр. Негізі ойлар қозғала береді ғой, бастысы істер қозғалу керек. Біз қозғалуымыз керек. 20 мың теңгеңізді біреуге садақа қылып беру міндетті емес. Кейде қалтаңызда сықырлап жүрген 70-80 теңгеге бір үйдің балалары бір күндік жейтін наны болады. Қалтаңыздағы мыжылған 200 теңгені мұқтажға берсеңіз, бәлкім жұрттың балалары сияқты ол үйдің баласы да балмұздақ жеп қалар. Ал сіз беретін 1000 теңгеге 4-5 жамалған шұлығын шешіп, жаңасын сатып алар. Сіз бере беріңізші. Мұқтаждарға керек нәрсе көп қой. Иә, сіздің де жағдайыңыз өзіңіз ойлағандай жақсы емес, бірақ қалтаңызда аз болса да артық ақша бар ғой. Қоғамда жағдайы сізден де төмен адамдар бар. Оларға сіз көмек бермесеңіз болмайды. Түнгі жер. Жер серіктен түсірілген сурет. Бір қатар қалалардың арасы қосылып жатыр. Қалалар шоғыры түзілген. Қараңызшы, Бостон, Нью-Йорк, Вашингтон, Бейжин, Шанхай, Дели, Мумбай, Қайыр, Александрия, Батыс Еуропасы. Өткен ғасырдың басында дүниежүзі халқының 10% қалаларда тұрса, қазір қала тұрғындары ауыл тұрғындарынан асып түскен. Дәл осы фотоға қарап, Гарвард университетінің қабырғасында жүріп, белгілі журналист әрі мемлекеттік қызметші Шыңғыс Мұхан ой қозғап отыр. Бір ғасыр бұрын бір ғана мегаполис болса, қазір әлемде 10 миллион тұрғыннан астам 25 мега қала бар. Себебі шашыраңқы қоныстанған шоғырлана орналасудың пайдасы мол. Адамдар бір-біріне жақын жүреді, байланысы күшейеді, бәсекелестік артады, идея туады, жаңалық көбейеді. Нәтижесінде әлеуметтік экономикалық әл-ауқат арта түседі. Әлемнің қалалары жерінің 2% алып жатқанымен экономиканың 80%-дан астамын құрайды. Сондықтан Қазақстанның болашағы қалаларда, Қазақстанның күші байланыс инфрақұрылымында болмақ. Әлемде 64 миллион шақырым жол бар. 4 миллион шақырым темір жол, 2 миллион шақырым түрлі құбырлар бар. Ал жердегі 200 тарта мемлекеттің жалпы шекарасы 500 шақырым ғана. Осы мемлекеттер жылына қорғаныс пен қару-жараққа 2 триллион ақш валютасын, ал адамдарды бір-бірімен байланыстыратын инфрақұрылымға 10 триллион қаржы жұмсайды. Демек, болашақта конфронтациядан гөрі кооперация басым болады деген сөз. Осы тұрғыдан келгенде астанамызбен қатар қазақ қалаларының дамуы, нұрлы жол секілді инфрақұрылым бағдарламасының берері көп. Бүкіл әлем осы уақытта дамуда дейді. Осымен нүкте болсын дегеніміз, бірақ мақсат сериалының мына пікірін қыстырмасқа болмады. Тәуелсіздік алған кезден бастап 4 миллион қыз бала жасанды түсік жасадыпты. Бұл тек ресми ақпарат. Ресми емес, бұдан да көп болар анық. Егер сол түсіктер жасалмаса, Қазақстан азаматтарының саны 1 миллионнан асып жығылар еді. Түсік жасатуға таза қолдану керек. Бұған немқұрайлы қарауға болмайды. Энтони Роббинс деген ғұлам айтады. Егер сіз қандай да бір тақырып бойынша күніне 1 сағат қана білім алып отырсаңыз, онда 1 жылдан кейін сол тақырып бойынша сізден артық білетін адам болмайды. Міне сізге нағыз ақылдың көзі. Әзірге аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауда жалғастыра береміз.